Ассаламу алейкум, жер арасы тобындағы барлық үлкен кіші қалдарыңыз қалай, аман жасыздар ма? Мына жоғарыда бір кісі ата жұрт екі елді бөлшектеп қазақтарды. Қытайда туысымы бара алмай қара таңғы бастырып қайтарды. Ата жұрттың кесірінен деп ата жұртты қаралап жатыр екен. Бұнда бір түсініп алатын дүние, ата жұрт сені қолыңнан жетектеп апарып арыздансаң да арыздан, арызданбасаң да арыздан деп зорлықпен мәжбүрлеп арызданған жоқ. Әркім өз үшін, өз еркімен ерікті түрде арызданған. Ата жұрт сенің үніңді ортада көпір болып халықараға жеткізіп, сол арыз арманыңды жеткізіп беруші болды. Сол үйде арыз берудің ішінде мен де бармын. Ертең мен де Қытайға барамын, өткізбей қойса ешкімнен көрінбеймін. Ол Қытайдың қитұрқы саясаты. Мәселен, сол өтпей қалған, өте алмай қалған кісі осы ата жұрт арқылы халықараға Қытайдың үстінен қайтадан арыздану керек еді. Бұлай ата жұртты қаралағанша. Осы ата жұртқа қайта арыз беру керек еді. Ойбай, мен Қытай, жәңегі Қытайда қалған жер суымды, мал мүлкімді қузап арызданғаным үшін мені туыстарыма көрсетпеді, жеткізбеді. Осылай қара таңба басып тастады деп жалғасты халықараға арыздану керек еді. Дәл маған солай істесем, мен осы ата жұрт арқылы тағы да арыздана беретін едім. Қашанғы шекарадан мені өткізгенше жалғасты арыздан шулатар едім. Енді ойбай ана кісінің визасына қара таңба басып қайтарып жіберіпті деп барғай отырғандарыңыз тоқтап қалмаңыздар. Арызданғандарыңыз, сіздер де барып шекарадан қайтып келіңіздер. Қара таңба көбейген сайын халықараның назарын тағы да аударуға болады. Осыны қайта бір шуылдатуға болады. Үндемей жатып алсаңыздар Қытайға бара алмайсыздар. Не жаңағы қара таңба не үшін басқанын да білмейміз біз оның. Тек ата жұртты арандату үшін ба, қаралау үшін ба, айтып ата жұрт дей салды. Ол ата жұртқа, ата жұрт сол адамды сүйреп әкеп, сен арыздансаң да арыздан, арызданбасаң да арыздан деп жетектеп әкеп келген жоқ. Сол үнін қайда жеткізерін білмей отырған кезде қайта ата жұрт жол көрсетіп, осы ата жұрттың каналы арқылы халықараға үні жеткен сол адамның. Соған қуанбаймын ба қайта? Қайтадан осы үнімді осы ата жұрт арқылы жеткізе аламын мен. Қара таңба бір жер емес, бес жерге бассаң мен қайта арызданамын деп айтып кетпеймін. Халықараға арызданамын, ата жұрт арқылы арызданамын деп. Ешқайсыңыз сенбеңіздер, үміттеріңіз үзбеңіздер. Өткізбесе қайтып келесіздер таңбаларыңызды бастырып келгеннен кейін осы ата жұртқа топтасып бір қанша адам болып жаңа қара таңба басылған қайтадан арыз беру керек халықараға. Қытай бізді өстіп жатыр деп. Одан кейін бір айтарым, ол кісінің қара таңбасы не себепті басылғанын өзі ғана айтып тұр. Мен тегінде үйде арыз беріп едім, ата жұртқа сол себепті басты деп. Оны ешкім көзімен көрген жоқ. Бәлкім басқа бір сектаға, ұйымға кіріп кеткен адам болуы да мүмкін. Ол сол үшін ата жұртты қаралау үшін, арандату үшін солай айтқан болу керек. Біреу солай айтқызған да болу керек. Сол себепті ешкім қорықпай бару керек. Барғысы келіп отырған кісілер барып, соны көріп, не себепті екен біліп, соны ортаға салып айту керек, осылай осылай екен. Осындай арызданған адамдар баратын болса қара таңба басылады екен деп. Сол үшін біз арызданғандар қайтадан бірақ шулап соған үйде арыз береміз. Не үшін қара таңба басылады халықараға? Біздің адамдық құқығымызға қол соқты, ар жақта туыстарымызбен кезіктірмеді. Тойына бара алмадық, өлгенде топырақ сала алмайтын болдық. Осылай мәңгілік өтпейтін қара таңба басып тастады деп Қытайдың үстінен қайта бір арыз беруге жақсы болар еді.